Армардақтағайын эфирде қортынды жаңалықтар. Студияда Еркеблан Нұрпейісов, алдымен аңдатпа. Тәуелсіздіктің 30 жылында сыртқа заңсыз кеткен капиталды қайтару бойынша үкіметке жұмыс басталды. Батыс Қазақстан облысының әкімі Ғали Есқалиев президенттің шешімінсіз отставкаға кетпейтінін айтты. Тәуелсіздіктің 30 жылында сыртқа заңсыз кеткен капиталды қайтару бойынша үкіметте жұмыс басталды. Бас прокуратура капиталды заңсыз шетелге шығару бойынша 20-дан астам қылмыстық істі тергеп жатыр. Бұл туралы премьер-министрдің орынбасары қаржы министрі Ерұлан Жамаубаев мәлімдеді. Ал Каспий мұнай құбырындағы апаттың салдарынан Қазақстан 100-150 миллиард теңге жоғалтуы мүмкін дейді министр. Осылайша жоғалған ақшаларды қайтарамыз, құбыр апатынан жоғалтқанымыздың орнын толтырамыз деп сендіреді министрлер кабинеті. Үкімет отырысынан толығырақ Әселім Қалкен баяндайды. Смайлов үкіметі жоғалған ақшаларды толық қайтара ала ма? Қоғамды алаңдатып отырған мәселенің бірі шетелге заңсыз шығарылған ақшаны елге қайтару. Қазір бас прокуратура капиталды заңсыз шетелге шығару бойынша 20-дан астам қылмыстық істі тергеп жатыр. Премьер-министрдің орынбасары қаржы министрі Ерұлан Жамаубаевтың айтуынша, 1 миллиард долларды құрайтын қаражатты қайтару бойынша жұмыс басталған. Қаржы қадағалау агенттігіне 8 іс бойынша шамамен 1 миллиард ақш долларына жуық өзіміз заң бұзушылық деп тапқан, яғни тәуекелі бар істерді берген болатынбыз. Олар қазір тергеу жұмыстарын жүргізіп жатыр. Және де бас прокуратураның тарапынан 20-дан астам қозғалған істер бойынша шамамен 1 миллиард ақш долларына яғни болжанып отыр. Бұған дейін ұлттық экономика министрі елден шетелге заңсыз асқан капиталдың көлемі 100 миллиард долларды құрайды деп мәлімдеген болатын. Алайда сарапшылар аталған сома бұдан да көп деп отыр. Ақжол партиясының мәліметінше тәуелсіздіктің 30 жылында елден 165 миллиард доллар қаражат заңсыз шығарылған, яғни офшорда жатыр. Сондай-ақ Қазақстан Каспий мұнай құбырындағы апаттың салдарынан да миллиардтарды жоғалтпақ. Қаржы министрінің мәлімдеуінше Қазақстан құбырда орын алған апат салдарынан 150 миллиард теңге жоғалтуы мүмкін. Ол шығын сомасын әзірге нақты айта алмай отыр. Бәрі құбыр желісінің қашан жөнделетініне және санкциялық шараларға байланысты, дейді Жамаубаев. Будут ли дальше какие-то санкционные меры? Одан әрі санкцияларға байланысты болады. Ал жалпы шығын мөлшері 100-150 миллиард теңгейде бағаланып отыр. Егер тезірек қалпына келсе, әрине аз болады. Еске сала кетейік, Каспий құбыр желісі консорциумында қолайсыз ауа райы салдарынан айлақта қондырғылардың бұзылғаны анықталды. Теңіз терминалында мұнай тиеу жұмыстары тоқтатылған болатын. Бұл Каспий құбыр желісі арқылы Қазақстан мұнайының 78% экспортталады. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан. Батыс Қазақстан облысының әкімі президенттің шешімінсіз отставкаға кетпейтінін айтты. Бүгін Елордада үкіметтің селекторлық отырысына қатысқан әкім Ғали Есқалиевтен журналистер өңір тұрғындарының талабы бойынша қызметіңізден кетесіз бе деп сұраған еді. Айта кетейік, батыс қазақстандықтар әкімге қарсы петиция жариялап, биліктен Есқалиевті орнынан босатуды сұраған еді. Өздеріңізге мәлім, батыс қазақстандықтардың облыс әкімі Ғали Есқалиевтің жұмысына көңілі толмайды. Жыры бітпейтін сапасыз жолдар, білім, медицина саласындағы шешімі табылмай жатқан проблемалар тұрғындарды қажытты деген пікірлер көп айтылып, жазылып жатыр. Осыған орай өңір тұрғындары Ғали Есқалиевке қарсы петиция жариялап, биліктен оның отставкаға кетуін талап етті. Бүгінгі күні петицияға 5000 адам қол қойған екен. Жол мәселесі ғой. Сыртқы жолдар мысалы аудан аралық қаланың ішінде быт-шыт жолдарымыз шыны керек қазір жүруге мүмкін емес тіпті қаланың ең басты деген көшелер бомба жарғандай медицина саласы құрылыс бәрі тоқтап тұр ғой шынын айтқанда кабинетіне әкім ғой шынын айтқанда бұрынғы банкир мырза ғой кабинетте отырып қалған андай ауыл халқымен қала тұрғындарымен ондай бір жалпылап андай мұң мұқтаждарын естіп соның шешімін табайын деген ондай ешқандай несі жоқ ынтасы жоқ әкім ғой. Ал бүгін әкім Есқалиев Елордаға арнайы келіп үкіметтің кезекті отырысына қатысты. Жиын басталмас бұрын әкімнің қайта-қайта орнынан тұрып отырып жүргенін көзіміз шалды. Министрлермен шүйіркелесіп қойып, арасында ойға шомып та отырды. Бір қобалжу бар сияқты. Отырыс соңында Ғали Есқалиевтің халқының наразылығына қатысты пікірін білген едік. Әкім президенттің шешімінсіз жыл орнынан бас тарта алмайтын сияқты. Әрбір өңірдің өзекті мәселелері бар. Әрине, енді өздеріңіз жақсы білесіздер. Заң бойынша менің лауазым бойынша тек президент өзі шешім қабылдайды, сондықтан
Батыс Қазақстан өңірі тұрғындарының жанайқай үкімет басшысының да құлағына жеткеніне сенімдіміз. Себебі премьер-министр Алихан Смайлов та жұрт сияқты әлеуметтік желіде отырады. Болмаған жағдайда қол астындағылары өңірде орын алып жатқан проблемалардан хабардар етеді. Ал Ғали Есқалиевтің Нұрсұлтанға келуі батыс қазақстандықтардың наразылығымен байланысы емес пе екен деген сұрақ туады. 3-4 аптада бір рет келіп тұрамыз. Өзекті мәселелерді талқыладық. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ильясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан. Қазақстанда биологиялық қалдықтарды қайта өңдеу бойынша бірегей биогаз кешені таныстырылды. Ол ірі қара малдың қалдықтарын тыңайтқыштар мен энергияға айналдырып, биотыңайтқыштар алу және электр қуатын үнемдеу арқылы фермалардың жұмыс істеу тиімділігін арттырады. Бұл өз кезегінде экологиялық мәселелерді шешеді, дейді жоба авторлары. Бірегей кешен Алматы облысы Қарасай ауданында орналасқан. Өндірілген энергия жылыту қондырғыларының жұмысы үшін қолданылады. Бұл жаңашылдық мал шаруашылығымен айналысатындардың шығынын айтарлықтай үнемдеуге көмектеседі. Кешен тәулігіне 16 тоннаға дейін биомасса өңдеуге қауқарлы 8 реактордан тұрады. Бұл негізі мына малдың жаңағы несін қалдықтарын, биоқалдықтарын өңдеп, және бұл био қалдықтардан газ және био тыңайтқыш өндіру жұмысын атқарады. Бірінші реактордың құрылысы аяқталған, алғашқы био тыңайтқыштарды шығару үшін 18 күн уақыт қажет. Барлығы электронды түрге басқарылады. Жабдықталуы жағынан шетелдік аналогтардан артық болмаса кем түспейді. Енді бұл жобаның мақсаты негізгі өнім биологиялық тыңайтқыштар. Енді тағы қосымша өніміміз жаңдай биогаз. Биогаз екеуісті жаңдай стратегиялық өнімдер қатарына жатады, өздеріңіз білесіздер. Кешен жақын маңайдағы жылыжайлардағы жылу мен тыңайтқыштардың жетіспеушілігі мәселесін шеше алады. Оның үстіне химиялық тыңайтқыштармен салыстырғанда экологиялық таза және пайдасы айтарлықтай көп. Бұл үлкен үміт күттірерлік жоба. Жыл сайын жердің құнарлығы төмендеп барады. Бұл жоба сол проблеманы шешеді деген үміттемін. Экологиялық таза тыңайтқыштарды шығару біздің экономикамыздың маңызды аспектілерінің бірі болып табылады. Нысанның 80% Қазақстанда өндірілетін құрылғылардан салынған. Бұл шетелдік құрылғыларға деген технологиялық тәуелділікті болдырмайды. Оның үстіне экологиялық проблемалардың шешімі табылды деуге болады. Қазақстанда жыл сайын шамамен 5 миллион тонна қалдықтар жиналады. Олардың тек 15% қайта өңдеуге жіберіледі. Қалған 85% қоқыс полигондарында өртеліп, экологияға орасан зор зиян келтіреді. Аталмыш жоба жасыл экономика және қайта жаңартылатын энергия көздері жобасының талаптарына сай келеді. Еркебұлан Серікұлы, Гүлнар Омарова, ТДК 42 телеарнасы. Жалғастырамыз, алда көретіндеріңіз. Атырауда салмағы 200 келіге жуық бекіре балық ауланды. Ақтөбеде су, жылу және кәріз жүйесін жабдықтаумен айналысатын қаладағы ірі мекеме ісін талдау нәтижесінде коммуналдық қызмет тарифі төмендетілді. Оралда жалпы сомасы 4 миллион теңге болатын ақша алтын бұйымдарын өптеп кеткен атыраулық гастролер ұрылар ұсталды. Атырауда салмағы 200 келіге жуық бекіре балық ауланды. Бекіре тұқымдастардың ішіндегі ең ірісі және тұқымы азайып бара жатқан қорытпа балығының аналығы қазір Жайық Атырау бекіре шабақтарын өсіру зауытына тапсырылды. Осы жерде аналық балықтың салмағы бойы өлшеніп, тиісті тексеруден өткізілді. Мамандар салмағы 190 келіден асатын аналықтың бойында шамамен 80 келіге жуық уылдырық бар, дейді. Бұған дейін шоқыр орыс бекіресінің аналықтары ауланған. Бұл биылғы маусымдағы алғашқы ірі олжа. Жоспар бойынша зауыт жылына 3,5 миллион дана бекіре тұқымдастардың шабағын өсіріп, табиғи ортаға жіберуі тиіс. Бүгінгі ұсталған алып балық зауыттағылардың жоспарын тезірек орындауға ықпал еткені даусыз. Енді бірер күнде амандық болса, жаңағы уылдырық шашу температурасы келген кезде жұмыс жасап, бұйыртса қорыттанған уылдырығын алуға тиістіміз. Шамалап айтсақ, миллионның үстінде шығу керек. 4-5 күн бұрын су келе бастады Жайыққа. Жоғарыдан еріген қардың суы Жайық деңгейі көтеріліп, соңғы 4-5 күнде балықтың
жүрісі басталды деп айтуға болады. Ақтөбеде коммуналдық қызмет тарифі төмендетілді. Бұл су, жылу және кәріз жүйесін жабдықтаумен айналысатын қаладағы ірі мекеме ісін талдау нәтижесінде мүмкін болды. Прокуратура мен табиғи монополияларды реттеу департаментінің өкілдері тексеру барысында тиісті заң талаптарының бұзылғандығын анықтады. Атап айтқанда, қызмет көрсетуші компания тарифтік смета мен инвестициялық бағдарламаға сай тиісті шара атқармаған. Нәтижесінде 390 миллион теңгенің олқылығы белгілі болды. Мұндай заң бұзушылыққа жол берген мекемеге ірі көлемде айыппұл салынды. Сомалар, яғни тұтынушыларға кері қайтарылу арқылы өтеледі. Енді кері қайтарылғанда бұл сома тұтынушылардың өздерінің қолына берілмейді. Бұл енгізілген жаңа тарифпен, яғни алдағы уақыттағы келіп атқан тарифпен төмендетілген бағамен коммуналдық төлемдер есептелетін болады. Оралда атышулы қылмысқа қатысты тың деректер анықталды. 8 наурыз күні облыс орталығындағы андеграунд дәмханасының алдынан өлімше болып сабалған әйелдер табылды. Алдымен оқиғаның суреттері әлеуметтік желіде жарияланды. Кейін белгілі болғандай жәбірленушілер халықаралық әйелдер күнін ойын-сауық мекемесінде тойлаған. Мамандардың айтуынша әйелдер кафеден шығар кезде күзетшімен сөзге келіп қалған. Кейін ол өзіне дөрекілік танытқан нәзік жандылардың сазайын берген. Жәбірленушілердің бірі жабық бас ми жарақатын алып ауруханада ем алған еді. Қазіргі уақытта қос тарап бір-бірін таныды. Егерде жәбірленуші тараптың қойған талабы орындалатын болса, татуласуға мүмкіндік бар. Онда қылмыстық іс қысқартылады. Оралдағы құрылысы бітпеген тергеу абақтысының ғимараты медициналық нысанға айналмайтын болды. Бұл туралы облыс әкімінің баспасөз хатшысы Нұрхат Жамбоз мәлімдеді. Сондай-ақ ол аталмыш нысанның қараусыз қалмайтынын, бүгінде инвестор тарту бойынша жұмыстар жүргізіліп жатқанын да айтты. Тергеу изоляторы ғимаратының құрылыс жұмыстары осыдан 9 жыл бұрын басталған еді. Алайда 2018 жылы бұл құрылыс жұмыстары тоқтатылды. Өздеріңізге белгілі, мердігер мекеменің иесі алаяқтық фактісі бойынша күдікке ілігіп, ол бас бостандығын айыру жазасына кесілді. Содан бері бұл ғимарат бос тұр. Бұған жұмсалған қаражат көлемі шамамен 10 миллиард теңге. Шамамен ғимаратқа бөлінген қаражаттың 60% игерілген. Жоба бойынша құрылысқа пайдаланылған кірпіш талаптарға сай келмеу себепті жұмыстар тоқтатылыпты. Нысан облыстық әкімдіктің бақылауына өткен. Айта кеткен жөн, өткен жылы бұл тергеу абақтысы денсаулық сақтау саласына қажетті мекемеге айналуы мүмкін екені хабарланған еді. Яғни бұл қандай ғимарат болады? Былтырғы жылдары мүмкін кардиодиспансер немесе емхана деген сияқты ұсыныстар келіп түскен болатын. Әзірге инвестормен табылса, сол инвестормен келіссөздер жүргізілген нәтижесінде нақтыланады. Денсаулық сақтау басқармасының өкілдері түзету мекемесінің мүлде емдеу орнына айналмайтынын айтып, мәлімдемені қысқа қайырды. Бұл ғимаратты емдеу орнына айналдыру жоспары жоқ. Қылмыстық атқару жүйесі департаменті нысанның құрылысы 2013 жылы басталғанын айтты. Қазір Орал шаһарының қақ ортасында орналасқан уақытша ұстау изоляторы әбден ескірген. 19-шы ғасырда салынған ғимарат апатты жағдайда тұр. В ходе строительства допущены нарушения. Тергеу изоляторы көне ғимараттың бірі. Бұл жоба қарастырылғанға дейін оның апатты екені белгілі болды. Жаңа ғимарат керек. Өткені түзету мекемесі күндердің бір күні құлауы мүмкін. Аяқсыз қалған ғимаратты өзге салаға пайдалану үшін бүгінгі таңда инвестор іздестірілуде. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Жағыпар, Александр Грабурев, ТДК қыркүйек телеарнасы. Оралда жалпы сомасы 4 миллион теңге болатын ақша алтын бұйымдарын үптеп кеткен атыраулық гастролер ұрылар ұсталды. Әуелі екі азамат Деркөл кентіндегі жер үйдің пластикалық терезесін сындырып кіріп, 1 миллион теңгемен алтын әшекей, ноутбукты қолды еткен. Кейін Зашаған кентіндегі зейнеткердің үйінен 240 мың теңгемен қоса 100 евро алтын бұйымдар тұрмыстық техниканы ұрлаған. Жедел іздестіру барысында 24 және 25 жастағы күдіктілер ұсталды. Ұрланған мүлік ішінара тәркіленді. Қылмыстық іс қозғалды. Қазіргі уақытта аталған факты бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 188-ші бабының 3-ші бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Ұрланған мүліктер ішінара тәркіленді. Коронавирус пандемиясының экономикаға келтірген залалы көп. Әсіресе күшейтілген карантин кезінде қызметін тоқтату кәсіпкерлерге қиын соқты. Алдымен кәсіпкерлер палатасының келтірген дерегі бойынша локдауннан 18 мыңнан астам кәсіпкер зардап шекті. Облыс аумағында 40 мыңнан астам кәсіпкерлік нысаны тіркелген, олардың 18 мыңға жуығы коронавирус пандемиясынан зардап шекті. Алайда локдаунның кесірінен есігі құлыпталып, қызметін жалғастыра алмаған кәсіпкерлердің саны 400-ге жуықтайды. Атамекен кәсіпкерлер палатасының келтірген мәліметі бойынша олардың 110-ы мейрамхана екен.
ең қатты зардап шеккен кәсіпкерлердің санын алатын болсақ, ұзақ бой жұмыс істемеген, олар деген кинотеатрлар, ойын-сауық кешендері, балаларға қызмет көрсететін, сонымен қатар біздің тойханалар, ресторандар болып табылады. Олар деген 440 шамасында. Соның ішіне ресторандарды алатын болсақ, тойханаларды 110 облыс бойынша 110 кәсіпкер үстіп шамамен бір жылға дейін жұмыстарын тоқтатты. Облыс орталығында локдауның кесірінен тақырға отырып, алған несиесін төлей алмай отырған кәсіпкерлерге арнайы жеңілдіктер жасалыпты. Қызметін тоқтатып, және пайдасынан қағылған бизнес субъектілері өткен жылы ашық бағдарламасына қосылып, біртіндеп жұмысын жалғастыра бастады. Және 2021 жылы облыс аумағында кәсіпкерлерді қолдайтын арнайы микроқаржы ұйымы іске қосылды. Облыс әкімдігімен бірлесіп, атамекен жайық деген микронесие ұйымын аштық. Былтырдан бастап біздер деген заявкаларды қабылдап жатырмыз. Бүгінгі күнге шамамен 113 жоба қаржыландырылды 540 миллионға дейін. Енді оның негізгі талаптары қазір мына біздер деген жұмыспен қамту Карц бағдарламасы арқылы жұмыс істеп жатырмыз. Қала бойынша максималды несие берілу шамамен 19 миллиондай, 6,5 МРП. Қазіргі таңда осы микроқаржы ұйымы арқылы 113 жоба қаржыландырылыпты. Ауыл шаруашылығында, яғни мал өсірумен айналысатын шаруалар көбіне көп несие алған. Несиенің жылдық пайызы 6% құрап отыр. Мамандар бірінші кезекте бизнес бастау сертификаты бар кәсіпкерлерге басымдық беріліп жатқанын айтады. Мал шаруашылығымен айналысатын жандарға 7 жылға дейін несие рәсімделсе, өзге саланың мамандары 5 жылдың ішінде қарызын өтеуі шарт. Ажар Хамитова, Нұрлан Кунашев, Мержан Қажгереев, ТДК-ғыр екітелернасы. Оралда ыстық су беру уақытша тоқтатылады. Жайық жылу қуат акционерлік қоғамы өкілдерінің хабарлауынша, бұл жұмыстар ертеңнен, яғни 20 сәуірден басталады. 19 мамыр мен 17 маусым аралығында Орал қаласында жылу желілеріне гидравликалық сынау жұмыстары жүргізіледі. Бұл шара жыл сайын ұйымдастырылады. Осы орайда коммуналдық мекеме өкілдері жаз бойы немесе бір ай мерзім көлемінде ыстық су тоқталады деген жалған ақпарат екенін мәлімдеді. Әр кеткенде бұл жұмыстар 3 күнге созылуы мүмкін. Оның үстіне су айыру жұмыстары аудан-ауданға бөлініп, кезең-кезеңімен жүргізіледі. Жылыту маусым біткеннен кейін гидравлик сынақ магистральдарын өткізу керекпіз. Сол себептен кешеден бастап, бүгін күннен бастап ескі қаланың ескі жағынан проспект жағы солардың ыссы суын айырдық. Ертен гидравлик сынақ болады. Сол гидравлик сынақ бір күн, сол біткеннен кейін ыссы су қосамыз қалаға. 26-сы Омега, нефтебаза райондар, вокзал, юбилейный жақтар. Сол жақтылы гидравлик сынақ, 2-3 магистральда. Сол бір күнде жақсы болса, бір өлсе гидравлик сынақтан сұлыс береміз. 12-ші маусымда 4-ші шағын ауданы, 6-ші, 5-ші шағын ауданы, строитель шағын аудандарына сол жақтарда гидравлик сынағы болады. Осы орайда тұтынушылар сынаулардың өту кезеңінде жылу пункттермен басқару топтарындағы ішкі жылумен, ыстық сумен жабдықтау жүйелеріне және желдетуді айыруға тиісті. Қазір тұрғындардың мекеме қарызы 400 миллион теңгеден асады. Бұл қарыз жылыту маусымы басталғанға дейін өндірілуі тиіс. Арасында айырылады, енді бір авария бола ма, ол жерде бір кезде ескерту. Ой, енді беріп, жаз айларында көбіне сол айырылып қалады, неге екенін білмеймін. Қыстай болды. Қай алдан? Зачаганскі, Бірлік. Құбырлар жарылып, жылу тасымалдағыштың жылыстауы анықталған жағдайда 23-95-07 немесе 8-747-162-27-47 байланыс нөміріне хабарласуға болады. Биыл жазғы маусымда құбырларға күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілмейтін көрінеді. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК-ғыр екі телеарнасы.
Шаңғырлауда 4,5 тонна пішен мен 2 қора өртенді. Батыс Қазақстан облысы төтенше жағдай департаментінің өкілдері мәлім еткендей, оқиға 18 сәуір күні Шаңғырлау ауданында болды. Сағат 13:08-де Ашысай ауылдық округі Мырза Қора елді мекенінде өрт сөндіру бекетінен 30 шақырым жерде 4,5 тонна пішен мен 2 шаруашылық құрылысы отқа оранған. Аумағы 225 шаршы метрді құраған өрт сағат 14:10-да оқшауланды. Департамент мәліметіне қарағанда, сондай-ақ бүгін сағат 17:00-де Самара-Шымкент жолы бойында Теректі ауданы Ұзынкөл ауылы тұсында автокөлік өртенген. Орал қаласында сағат 16:07-де Алматы көшесі 109-1 мекенжайында 5 қабатты үйде өрт болды. Бірінші қабаттағы пәтерде жеке заттар жанды. Оқиға орнынан пәтер иесі 62 жастағы ер адам құтқарылып, ауруханаға жатқызылды. Сағат 16:32-де сөндірілген бұл өрт алдын ала болжам бойынша отты қолданудағы абайсыздық салдарынан шыққан. Қазіргі таңда өрттің орнында Шыңғырлау ауданы төтенше жағдайлар бөлімінің қызметкерлері жұмыстануда, яғни өрттің себебі шығын өрттен келген және кінәлі тұлғалар анықталды. Облыс аумағында су көліктерінің қозғалысы басталды. Сала мамандары қазіргі таңда қайықтары мен кемелер жөндеуден өтіп, компаниялар дайындық жұмыстарын қолға алған деседі. Навигация кезеңі жайлы толығырақ келесі сюжетте. Былтыр облыс аумағында су көліктерінде 87 заңбұзушылық тіркеліпті. Бұл туралы көліктік бақылау инспекциясы мәлімдеді. Құқық бұзған 87 тұлға жауапкершілікке тартылды. Сала мамандары өткен жылы су айдындарында навигация кезінде адам шығыны болмағанын айтады. Биыл су көліктерінің өзендерде жұмыс істеу уақыты 26 сәуірде басталады. Навигация кезеңі ол біздің ішкі су жолдарында бүкіл су көлігі қозғалысы басталатын уақытты белгілейді. Ол Қазақстанның әр түкпірінде, әр өңірінде, әр өңірдің өзінің климаттық жағдайына байланысты әр өңірдің әр уақытта басталады. Көршілес енді Атырау облысында бұл навигация кезеңі сәл ертерек басталады. Айдың басында бізде осы қазір Қазақстан су жолдары мекемесінің тұрақта тұрған кемелерін қарау үстіндеміз. Қазіргі таңда облыс аумағында Қазақстан су жолдары компаниясы барлық көліктерін жөндеп, ала жазай жұмысқа сайлап жатыр. Сейчас мы судно сняли с консервации, проходим. Қазіргі таңда кеменің жөндеу жұмыстары басталды. Біздер биыл жаңадан құтқару шеңбері мен құтқару жилетін сатып алдық. Олардың арнайы сертификаты болуы керек. Сапасы нашар құтқару құралдарын алмаған дұрыс. Жөндеу жұмыстары аяқталғасын қызметке кірісеміз. Облыс аумағында арнайы компанияның көліктері өзен көлдерде тиісті тақтайшаларды орнатса, саяжай тұрғындары қатынайтын су көліктерімен қалалық мәдениет және демалыс саябағында көңіл көтеру үшін қызмет жасайтын кемелер бар. Ажар Хамитова, Нұрлан Кунашев, Асылбек Абекенов, ТДК Ағыры телеарнасы. Қатерлі ісіктің алдын алу үшін не істеуге болады? Осы сұрақтың аясында облыстық онкологиялық диспансерде кездесу ұйымдастырылды. Сөз алған мамандар қатерлі ісікке шалдығу, күдігі, мазалаған науқастардың қайда жолығу керек екендігін жете түсіндірді. Айтуларынша, шаһарда 25 алғашқы қаралу мекемесі бар екен. Онда 129-дан аса қаралу кабинеттері жұмыс жасайды. Кез келген тұрғын осында келіп тексерістен өте алады. Тек қажетті сараптамаларға біраз уақыт кететін көрінеді. Ең бастысы, ақалаттылар қатерлі ісікке душар болған науқастар медициналық көмексіз қалмайды деп сендірді. Сіздерді қарсылап, шаштың арасынан бастап, ауыз қуысы, құлақ қуысы, мұрын қуысы, сонымен қатар жағы тері жамылғысы, сүт бездері әйелдерде мысалы тікшек, жыныс органдарының бәрін жағы визуалды қарап, ол жерде де өзгеріс бар ма, жоқ па, жағы обыр ауруының бір жаңа симптомдары бар ма көрініп тұрған, соның бәрін қарап жаңағыдай керек жағдайда жаңағы зерттеулер өткізеді, мазок алады деген сияқты тағы басқалар. Өмірге жаңа әсемдік енгізу, жаңа түс түрлерімен әсерлі өзгерістер, таңдамашылдық пен әдемілік егжей-тегжей не дейді? Өмірден ләзәт, стильмен сұлулықта өзгерістер. Бұның барлығы Welto Home-да.
Бұл Ахметовтер отбасы. Олар көп жылдан бері жалдамалы пәтерде тұрғандықтан тұрғын үй сатып алуды армандайды. Ал бұл Алиевтер отбасы. Отағасы Руслан, Рой тұтынушылар кооперативінің құрамына кіріп, отбасы 18 айдан кейін өз баспанасына көшті. Жалға ақы төлеуді доғар. Рой тұтынушылық кооперативінің мүшесі болыңыз да, 1,5 жылдан кейін өз пәтеріңізде тұрыңыз. Кіру жарнасы 200 мың теңге. Ай сайынғы үлес жарнасы 50 мың теңге. Ешқандай комиссиясыз және пайызсыз. Жылжымайтын мүлік сіздің атыңызға рәсімделеді. Бүгін келісім шарт жасап, ертең өз тұрғын үйіңіздің бақытты иесі атаныңыз. Толық ақпарат tkroy.com сайтында. Қоңырау шалыңыздар. Әғүй арман тұтыну кооператив арқылы 90 отбасы баспаналы болыпты, ал 6 адам жаңа темір тұлпардың иесі атанды. Қазақстан бойынша 450 адам Әғүй арман кооперативінің салымшысы екен. Олардың қатарында маңғыстаулық ағайындар да бар. Қазақстанның 14 қаласында Әғүй арман кооперативінің кеңселері жұмыс жасауда. Сонымен қатар қазіргі таңда Ақтау қаласында да біздің офисіміз жұмыс жасап тұр. Егер де пайызсыз пәтерге, пайызсыз автокөлікке, немесе құрылысқа, жеке бизнеске ақша алғыларыңыз келсе, пайызсыз алғыларыңыз келсе, Ақтау қаласының офисіне келіп жазылуларыңызға болады. Бұл мүмкіндікті Ақтау қаласының тұрғыны Бағдат Мырза дер кезінде пайдаланбақ. 8 ай бойы қаржы жинап келеді. Кооперативтің арқасында баспаналы боламын деп отыр. Азамат тұтыну кооперативінің белсенді салымшысы екен. Қазан айында үйімді алам деген жоспардамын. Айма ай салып отырмын. Келіңіздер, ешқандай қорқыныш не жоқ. Сенімді. Тұтыну кооперативінің кеңсесі Ақтауда, 29-шы шағын аудандағы Алтын Орда сауда орталығының ғимаратында орналасқан. Келіңіздер, біз сіздерді күтеміз. Бүгінге бар айтарымыз осы және өзге де ақпараттарды әлеуметтік желілерден немесе tdk42.kz сайтынан біле аласыздар. Келесі эфирде жүздескенше аман болайық. Болжамының демеушісі Думан Транзит компаниясы. Думан Транзит компаниясы автокөліктерді Қазақстан Республикасының қалалары мен облыстарына автовоз кәсіптік көлікпен жеткізу бойынша қызметін ұсынады. Болжамының демеушісі Думан Транзит компаниясы. Думан Транзит компаниясы автокөліктерді Қазақстан Республикасының қалалары мен облыстарына автовоз кәсіптік көлікпен жеткізу бойынша қызметін ұсынады.